Алматыдағы ұлттық кітапханада Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, композитор Қалдыбек Құрманәлінің алғашқы кітабының тұсаукесері өтті. Фотоальбом түрінде әзірленген еңбекте автордың бұрын-соңды жарияланбаған балалық шақтағы суреттері мен әндері қамтылған. Салтанатты шараға елімізге белгілі ақын-жазушылар мен ғалымдар қатысты. Жазушы қоғам қайраткері Зейнеп Ахметова және Қазақстанның еңбек ері Аягүл Миразова кітаптың тұсаукесер рәсімін жасап, ақ тілегін жеткізді. Бұл кітап менің осы 57 жасымда тұңғыш рет нотамен бірінші рет мен 30 ән шығып отырмын. Сол тек әндерден аямайды ол мен мына нені шығарым ішінде суреттерімді қостым. Мен жай жазылған мақалалар бар. Мен туралы айтқан үлкен Нұрсәт Тілендиев, Шамшығалы Әсет Мүсірепов пікірлері бар. Осында сол кісілердің пікірлерін қосып маған жазған өлеңдері бар. Содан кейін осылай бәрін бірге қосып бір басын қосып бір кәдімгі жеке фотоальбом ғана емес, жалпы фотоальбом кітап қылып менің шығармашылығым білгісі келген адамдар толық білсін деп әр әнің әр ырғағына дейін жаңа түсіріп отырдым. Өнер мен өмірдің сәулелі сәттері суреттейтін кітапты дайындауға 2 жыл жұмсалған. 2 жыл бұрын мен жүрегіме күрделі ота жасады. Сол кезде ойландым мен. Қанша ғұмыр бар. Аман қалдым ғой әйтеуір. Кітабымды кім шығарады? Енді ұлдарым бар, қыздарым бар. Бірақ енді өз әніңнің тағдырын сен өзің артықшың білмейді ғой. Ол әндерім, ол менің перзентім сияқты. Қалдыбектің өмірге әкелген әндері композитор ретінде өте шоқтығы биік. Халықтың аузында, жүрегінде орын алып, аузында айтылып жүрген. Одан бөлек Қалдыбектің өзінің Құдай берген, мынау ата-анасының қанынан келген ерекше бір қасиеті, елмен тез тіл тапқыштығы, тіке сөйлеуі, әділ айтуы, кейде мүмкін мүлтте кететін шығар, бірақ дей тұрғанменен батыл. Көрнекті мәдениеттанушы, ғалым, мемлекет және қоғам қайраткері Мұрат Әуезовтің 80 жылдық мерейтойы республика көлемінде тойланып жатыр. Кезекті мерейтойлық шара Қазақ ұлттық университетінде жалғасын тапты. Конференцияның мақсаты мәдениеттанушының ғылыми шығармашылық еңбектері мен қоғамдық және мемлекеттік қызметтің маңызды кезеңдерін саралап, қаламгердің рухани мұрасын насихаттау. Бұл енді өте терең мағыналы сол сөздер айтылды бүгін. Ғылыми конференция ол оған өзінің көңілін жеткіземіз деген керемет жақсы ақындар Ұлықбек, Қайран Ғайыптар ғажап қой олар өлеңдерімен келген осында көңілмен баяғы сезіммен санаға араласқанда кейде қайшылықтар болуы мүмкін, бірақ маған осының бәрі ұнап жатыр. Тағылымды жиынға еліміздің зиялы қауым өкілдерімен қатар Қырғызстан, Өзбекстан, Татарстан, Голландия мемлекеттерінің ғалымдары қатысты.